Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hörmətli görmələr. İstiqlal günlük xəbərlərimizi görüşənlərin qarşılarımız. Mən Abdullah Yalğun. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünya gün tərtibindəki ən mühim xəbərləri huzurunuzda sunumuz. Qənimsiz qıtalar ekranımız olsun. Xitayının Qurani Kerimni qayıt təfsir qılışı talaş tartış qozğıdı. Xitayının Qurani Kerimni tildə küzüb qayıt təfsir qılış qılmışı talaş tartış qozğan bolub Күзәткүчләр бу хәрәкәт Хытайның исламны хытайлаштыруш аркылы дини кагыйдәләргә арлышны күчәйтүшнең бер ифадәсе икәнлеген белдерүшкән. Америка авазының бүгенге хәбәрендә белдерүлешчә, Ниңша Хуйзу автоном районында ирләре Куранның көне нусхасын мисадыр кылып, аталмыш төзүтелгән нусхасын таркытышка башлаган. Буныңдан илгәре Хытай ислам җәмгыяте Куран үзендәләре ва изахатлары намлык китабны нәшер кылыш сөһбәт ягына үткәзгән булып, Хытай ичи ва сыртыдагы мусламанларның якындан диккәтене козгап, кызган муназирге сәбәп булган. 10-нче 29-нче көне Хытай ислам җәмгыяте тарафыдан үткәзелгән бу ягынга Хытай мәркәзи комитеты берлексә бүлеменең муавин министры, Хытай дини эшләр идарәсенең башлыгы Чен Руйфан риясәтчелек кылган һәм дә сүз кылган. Чен Руйфан сөзедә Хытай Компартиясе Мәркәзи комитетының Куран-ы Керимнең мәзмунын Хытай җәмгыятегә маслаштыру сиясәтен тәшвик кылган булып, ул сөзедә Куран үзендәләре ва изахлары намлык китабының Ханзуча нусхасының тарихтылышы ислам динене хытайлаштырыштык мөһим бер кадам. Шундыйлы ислам дини тәлим тәрбиясе ва башкарышны күчәйтүше аркылы ислам динене Хытай җәмгыяте мәдәният мөһите ва канун системасыга тәхәммәс сиңдырышны максат кылды дип билдирлган. Мәзкур йыгында аталмыш Куран үзендәләре ва изахатлары намлык китабының ислам дини институтларында бекитилгән оқытыш материалы сүптәдә кулланылганлыгы, шу аркылы дини тәрбияне калыплаштырудыганлыгы ва ислам динене заманыви җәмгыятьнең ихтиҗыгы маслаштырышны илгәри сүрудыганлыгы карар кылынган. Мәлум булышча, Хытайның ислам динене хытайлаштыруш рәзил мәхсәтендә нәшер кылдырган хәмзәҗи нусхадагы аталмыш Куран үзендәләре ва изахлар намлык китабының нәшер кылынышы ва мөмкин булган талаштар тиш мәсьәләләргә карата охшымаган төшендерүшләр мәйданга килгән. Хытай ислам җәмгыяте бу китап ислам динене хытайлаштырыштагы мөһим муваффакыят. У Хытайдагы мусламанларны диннең җитәкчелеге белән тәэминләп, ислам дине хакыда ярлык тадқиқатны илгәри сүрүшне максат кылдыганлыгын мусламан итиқадчыларының изахлар аркылы дини классик әсәрләрнең мәзмунын төшүнешегә ярдәм берип, маариф җитәкчелеге ва дини тәлим тәрбия өчен хезмәт кылдыганлыгын дәва кылган. Чат әлләрдә яшәйдиган мусламан өлемалар ва обзорчылар булса, Хытайның бу хәрәкәте Хытай Компартия даирәләренең аталмыш исламның ядролык мәзмуны ва тәбирене Хытай җәмгыятегә маслаштыруш намыдагы ислам дине кагыйды принципларын халыганча дәфсәндә кылыш кылмышы дип карамакта. Хытай хаккерләре чат әлдәге Тибет тор бекетләргә һуҗум кылды. Хытай хаккерләре чат әлдәге Тибет тор бекетләргә һуҗум кылган булып, Хытай бу хәрәкәте аркылы Тибетләрне назарат кылган. Америка авазының бүгенге хәбәрендә белдерүлешчә, 13 ноябрь шәхси тор бехатерлек şirkәте эعلان кылган тадқиқат нәтиҗәсенә караганда, Хытай Компартиясе кулланган бер хакер группасы тор һуҗымында чат әлдәге Тибетләргә аит 2 тор бекетне нишан кылган булып, Хытай бу хил васты аркылы чат әлдәге Тибетләргә аит учур ва ахбаратларны топлашны максат кылган. Берләшмә агентлыгының хәбәрегә караганда, Америка тор бехатерлеге мәслихәт бирүче şirkәте әнгә алдырылган кәлгүсе тәхтит тадқиқат органы Инсик Курохиның анализ тадқиқатыда әйтелешчә, Хытай кулланган хаккерлар группасы Хиндстанның шималыдагы Дарам Салади яшәваткан сүргендәге фаалиятчыларның Тибет почтасы Тантерик университеты тор бекети монастыр районыга тор һуҗымы кылган булып, бу тор бекетләрне зиярат кылыш аркылы уларның шәхси учурлары ва башка фаалиятларга аид учурларга эришишне максат кылганлыгын ашкарлыган. Бу вакыттагы документта дилешчә, так 112 намлык бер хаккерлар группасы бу 2 тор бекетке һуҗым кылып, зияратчыларның бехатерлек гуанамысы кылып ясап чыгылган яман гаразлык хөҗҗәтләрне төшүрешиге сәбәп булган. Эшләткүче яман гаразлык хөҗҗәтне ачкандан кин, у кобалт ситрик бекан намлык яман гаразлык йомшак деталны эшләткүченең компьютерга төшүрде икән. Бу хил яман гаразлык детал эшләткүченең компьютердәге барлык учурны огырлап, каршы тарафка яллайды икән. Америка дәүләт мәҗлесендә Шәрқ Түркстан Җөмһүриятене хатırlаш фаалияте үткәрелде. 13 ноябрь Америка дәүләт мәҗлесе бинасында 2 катымлык Шәрқ Түркстан Җөмһүриятене хатırlаш фаалияте үткәрелде.
Мәзгүр паалиет Америка Уйғур жәмиеті тарапыдан тәшкелләнген болып, паалиетке Америка Дөвләт Мәжлесі әзасы, Ауан Палатасының сабық рәйесі Нэнси Пелоси ханым, Америка Дөвләт Мәжлесі Ауан Палата әзасы Том Сози қатарлықлар қатнашты вә сөз қылды. Чүмүречілердің болған Америка Кенеш Палата әзасы Марко Рубио білән, Ауан Палата әзасы Крис Смит әпенділер сәпәр үстіді болғанлықтың паалетке қатныш алмаған болып, әмі мәзгүр паалетке атып, мақсус тәбірік сөзі еліған. Бұ паалетке ені Америкеде ешеватқан ұйғыр дәвасы үшін қызмет қылыватқан паалеткелер әмді бір қысым ұйғырлар қатнашқан. Паалет Американың дөвләт маршы вә Шарқ Түркістан Жүмһүриетінің дөвләт маршы білән башланған. Арқыдың Америка Дөвләт Мәжлесі әзасы Ауан Палатасының сабық рәйесі Нэнси Пелоси ханым білән Том Сози әпенділер айрым-айрым сөзге чықып, Шарқ Түркістан Жүмһүриеті құрылғанлықының тарихи әхмиеті вә оның бүгінгі ұйғырларға бередіған илхам вә жасарыты хақыды сөз қылған. Олар Американың һәр вақыт ұйғырларының йеніде тұрдығанлықыны білдірген. Нэнси Пелоси ханым сөзіде йыллардың бірі Қытайның ирқий қырғанчылық зұлымыға ұшырап келіватқан ұйғырларының әхвалыға алайды көңіл білдіғанлықыны білдірген. Оның әскертішке, о 2019 елі президент Трамп бірінші қытым вәзіпі өтәватқан мәзгілді Японияды әкеледіған G20 дөвләт башлықлары иғыныға берішеден авал оныңғы телефон қалып, Қытай рәйесі Ши Цзиньпин білән көрішкенде чоқым ұйғырлар мәселесіні тілға елешіні тапылғанлықыны, Дональд Трампның бұныңғы мақұллық білдіргенлікіні, әмді Ши Цзиньпин білән көрішкенде оныңдың ұйғырларыны немішкі лагерлерге солап, қабих муамелі қылдығанлықыны сұрағанда, Ши Цзиньпин ұйғырларының бұныңғы разы вә хұшал екенлікіні айтқанлықыны, президент Дональд Трамп Япониядан қайтып келгенден кейін, бұларны Нэнси Пелоси ханымға әйнен жеткізгенлікіні білдірген. Паалиетіне Америка Уйғур жәмиетінің рәйесі Әлфидар Илтәбір ханым, Дүния Уйғур құрылтайының сабық вә хазіргі рәһбәрләре, Американың Бірләшкән Дәүләтләр Тәшкилатындагы аяллар мәсьәләләре буенча сабық вәкиле Келли Кори ханым қатарлықлар айрым-айрым сөз қылған. Паалиетте Дүния Уйғур құрылтайының илгірке рәйесі Рабия Қадыр ханым Нэнси Пелоси ханымға тон кигізген. Президент Дональд Трампның бірінші қытымлық вәзіпісі аяғылыш алдыда Америка көметі Қытайның жинайетіні ирқи қырғанчылық деп атыған болып, Байден хөкіметі мәзгілдімі Америка сиясәтчілері мәйлі қайсы партиядан болсын бұ қарарны қолап келді. 12 ноябр өткізілген бұ хатырләш паалиетлердімі әр ікі партиядан болған дөвләт мәжлісі әзалары ұйғырларының мұстақылық ирадысыны намайан қылған ікі қытымлық Шарқ Түркістан Жүмһүриетіні хатырләді. Әмді Американың һәр даим ұйғырларының йеніде тұрып, оларның демократия әркенлік үшін күрәш қылышыға ярдәм бередіғанлықыны ипадылды. Шунақлы нөвәтте ұйғырларыны йықындан қолап келіватқан Америка Кенеш Палата әзасы Марко Рубионың Трампның еңі кабинетіда ташқы ішләр министрі болыдығанлығы күтілмәкте. Америка Истихбарат Баш Назарыты Ишханасы ұйғыр ирқи қырғанчылығы хақыда документ елан қылды. Америка Истихбарат Баш Назарыты Ишханасы яқында Қытайның Шинжан Уйғур Автоном районындағы ирқи қырғанчылық ва йығылып тәрбиелеш мәркәзләре намлық бір документ елан қылды. Америка Истихбарат Баш Назарыты Ишханасы торбетіде елан қылынған бұ документта Қытайның уйғырларның кішілік хукуки ва мәдениетіге қылған иғыр хучими ва зоравалықы, Шарқы Түркістандағы түрме қамақханалар, лагерлардағы паалиетлер, бұныңғы тәмілленген иқтисад мәжбури әмгектен пайдаланыватқан хөкімет ва шіркет орынлары хақыда мәлуматлар берілген. Документның уйғырларға жүргізілген ирқи қырғанчылық хақыдағы қысымында Қытайның 2014 жылдан бастап уйғыр мұсылмандарындағы аталмыш діни әсәбилікті жоқтыш баһанасында террорлыққа қаттық зәрбе беріш әрекетіне бастағандығы, бұныңға әсілді Қытайның 1950-ші жылдардағы бастаған милли ассимиляция мәдениет қырғанчылығы әрекетінің асас болғандығы көрсетілген. Документ яна тұтқын қылынғычылар зиянкешлікке ұшырғычыларның гуаһлығы вә хөкүмәтсіз тәшкилатларның документыға асасланғанда үзлексіз дәвамлашқан бұ әрекет кишиләрне кәң көләмдә тұтқын қылыш, мәҗбүри әмгәккә сәлеш, уйғырларның дини фәалиятләренә чәкләш, миңысыны юеш, қиын қыстаққа элеш, җинси хорлаш, мәҗбүри туғмас қылыш, мәҗбүри хамиле төшүриш, аилләрне парчалап вәйран қылыш қатарлыкларны үз ичигә алды. Хытай режиме бу сиясәтләрне күчлек тәкъип назарат системасы аркылы иҗра кылган булып, улар йөз туныш техникасы, биометрик техникасы вә GPS техникасы аркылы уйгырларның барлык хәрәкәтләрен тәкъип астыга алган.
Dökülatının yığı bilip tərbiyeliş mərkəzleri qısımıda Xitayının 2014-cü ili başlayan zərbi biriş hərəkətinin 2017-cü ilə gəlgəndə biraqlı yuqarı pəlləgə götürülgəliki, xalıqancı tutulğan sotlanmaylı kesilgən uyğurlarının həssiləb köpəygəliki, onlarının asasən yığı bilip lagırlarına və türmlərgə solanğalıqı 2019-cü ildən buyan Xitay rejimi Şinjandakı qanunsuz qamaş qılmışlarını yoşuruşqı urundi. Bunun bilen bir kısım Uyghur ve başka millet mahkumları resmi kamakhanlarga, yani türmelerge solandı. Onlarının mecburi emge kesiliş, belki türme sırtıda icra kılıngan buluşu mümkün. 2019 yılı aşkarlanan suretlerini közetkende, Şinjandaki bir kısım yığıveliş lagerlerinin azayıp türmelerinin köpeygelliği malum buldu, deyilgen. Amerika İstihbarat Başnazareti İşhanesi istihbarat uçurlarını toplap, Amerika istihbaratı üçün içki vəziyyətini görüş imkaniyeti bilən təminləydiğən orun bulup, hər yili Amerikanın dövlət içi və xalqaradaki mühim məsələlərə aid dokulat elan qılıdı. Hörmətli görmələrimiz, şuna qılıb bugünkü xəbərlərimiz müşərdə axırlaşdı. Ədik proqramımızı görüşkəcə, aman boğayslar, əssəlamu aleykum və rəhmətullah.